Бұл алып ескерткіштің бір бөлшегі ғана. Британдық суретші Алекс Ринслер оны құруды бір айдан аса бұрын бастаған. Жобаны іске асыруға оңтүстік Африка республикасынан келген әріптесі көмек көрсетуде. Жалпы тиімді әзірлеуге 30-дан аса адам жұмылдырылған. Қазір жұмыс қыза түскен. Ескерткіштің жалпы биіктігі 12 метр, ал салмағы 12 тоннаны құрайды. Қолданылған темір 7 тонна, сабан және ағаштың салмағы 3 тонна. Ал тиімді құруды 4 апта бұрын бастадық, ал жалпы оның жоспары мен нобайын дайындауға 3 ай уақыт жұмсадық. Ескерткішті дайындауға тек табиғи материалдар қолданылып отыр. Алекс Ринслер бұған дейін өз жобасын өзге мемлекеттерде де жүзеге асырған. Атап айтқанда Қытай, Ұлыбритания және оңтүстік Африка республикасында ескерткіштер қойылған. Мүсіншінің сөзінше бұл оның ең үлкен туындысы екен. Тиінде қаланың мекендеушісі. Оны көбі байқай бермеуі мүмкін. Ол жануардың тұрып жатқанына 100 жылдан асқан. Ескерткіш 85%-ға дайын, оны аяқтауға 2 күніміз қалды. Алып дейін Атакен көрме орталығы алдына жуырда орнатылады. Оны бөлшектеп тасымалдамақ. Қалада бұдан бөлек 15 арт жоба жыл соңына дейін жүзеге асырылады. Перизат Көмекбайқызы, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.